Ötken özü sol Kudaydın aytkanın kalawmen jüre almay. Nemese on orundamaganda ondan nestey buna kıyın, söz aytu kıyın, özü gana jüretti, ana aytıp bir sırasa körşine birew aytatınca, bırak suhbat maydanına mağday gözü aşayın dep men talap kılıp atkandarın sanawlı gana arasında. Süytip oturup aytat Kuday nege bermedi deydi. Ol bärimizge kakida ortak. Kazı son mağday gözü menen aşuğa tırısıp, kalay da son mengerip atkanda, solarga gana ala tağala, olarga endi kazır onun kesigin aşı öğretin bolsa, bül kese tağı da bir alasapıran bop ketedi bizdin aramızda. Bär bir mağday gözden kabar bergiş bop ketedi. Biz onu ülgüre almaygan sebep nege? Onun kazı kılım beku kerek. Onun kagidası beku kerek. Onun tolgu öt sonundan bizde kazı sanawlı gana sonunday ıhlaslar gana kele jatır. Енді кәрі қайсың менен көбісің тарихын жақсы білемін ғой кеше кім болған. Енді қазір қарасаң енді ол өзгеше өзгеріп шыға келді да. Кеше келіп еді сол қалайдан ғана кезінде Мұса пайғамбарға жалбарын кездескен екен бір қойшы жалбарын ғой Құдай мен етігін тігіп берейін. Мен сенің кірің жуып берейін, тамағыңды істеп берейін деп. Кеше көбісі сондай боп келді. Мен ата жолымды мен тыңдасам мен сендер маңдарыңа жүрейін. Ben bärin isteyin dep. Şamalı jağdaylar düzeldi. Tam tırs köbüs üntünüs ketip kaldı. Yağmasan sırttan karap otur. Birbirler aramızda tıngşı bop otur mine. Mine osınday jağday. Bunun bärine sebep ne olur? Bunun bärine sebep bolan keşe bizdin sottawımızga bolgan el biyliktin mängüttigin aytkan närse bop otur da. Mängüttig bop otur. Kazir osı el bileuşilerdin baskaruşlardın kalkka alatalı solay olarga nahmet bergen goy. Тоқаевтың кердей сайлаусыз қойтынын. Құдай емессің сен оны сайлап болған не қылатын. Құдай оны қалады. Себебі ол сөз түсінеді. Әкесі текті айтыр. Сөздің құнын білетін деп солай келді, бірақ олай болып шықмай шықты. Тоқаев мырза да сөз түсінбейтін болып шықты. Яғни санадан қабары, сана түгі жетелінде қабар аз болып тұрды. Болмайды аз болып тұрғанда. Егер де болса басқаша болар еді. Сондықтан қазір мен елді түзейім деп анақтан отыр қойдым жаңа әбілязовтардан да ешқай түзе алмайды. Құдайсыз ештеңе түзе алмайды. Себебі бұл соғыс жүріп жатыр. Соғыс жүріп жатыр. Сондықтан қазір біз енді керемет болуымыз керек деп осы талап қойып отқандарым осылардың бәрі оны тарих түсінбейтіндер. Біздің қай атамыз соғыссыз өмір сүрді. Біреулеріміз бір кезеңдер ашықпен қырылды кезінде. Кезінде ғана 37-ші жылдар болды. Кеше отан соғыс кеше ғана ғой. Отан соғыс. Әлі толық олар арамыздан өтіп болған жоқ отан соғысы. Бұл енді бәрі соғыс болады. Сондықтан орыстарды қарап отсаң, олар соғыс өмір сүріп жатқан жоқ. Әлемде сондай. Соғыссыз әр бір елдің өзінің бір соғысы бар. Енді Алла тағала бізге қандай соғысы? Бізге осы ақпараттық тұрда осының ата жолыменен біз осы өзіміздің қазақтығымыздың сол соғысты ұсынды. Соның қырылып жатырмыз біз. Қазір күн сана бассаң жарылып жатқан қаншама. Оның бәрін жарылып жатқан жоқ. Қазір мына көгілдір терезе деген, мына телевизор деген, оның бәрін жауып тастады. Айттайды себебі неге? Халықтың арасына қолдана ел биліктің әлсіздігі туралы хабар болмау керек. Шығады ғой ертең көшеге шықпай деді, анау жол дұрыс болмағандан болды, анадан болды, мынадан болды. Ал оның да болған адамдардың өзінің осында қай қасірет кісі. Күнде қарғын апат болып жатыр да қазақ жерінде. Кеше мына 5 айдың ішіндегі бұнды қайта-қайта айтып кетемін 5 айдың ішінде Украинада алдан қырылған адамнан 700-ақ адам кем қазақ не алды деді. Ол неден оны? Асыл өлгендердің ғана саны. Өзінен қол жұмсаған. Ал жол апатына өлген қос. Қаз балдардың міне бас ауруы келді. Балдарға қаз азап келді. 1-2 еш жастағы балдар шетінейді осындай. Халық осындай теңселеді дегенмен қаз бәрі ұйқыда. Осының бәрі өтірік сияқты. 8 жыл бойы айтқызды маған. Масим құртады Назарбаевты деп. Үндемей-үндемей келді. Жемі-жегімге кезде соттың кезінде де айтты. Өтірік айтып жүр. Мен сол кезде айттым ғой. Ертең қызыл қырғын болады Назарбаевтың кезде. Өтірік болды ғой қызыл қырғын. Енді тағы қайталанады деп тұрған кезде олар болады. Енді ел биліктің ақмақтығы енді жұрт көшеге шығады да тағы Алматы сияқты қырғын болады, сосын алады да біз енді оған деп әскерін дайындап жатыр қазір. Міне ақымақтығы. Құдайдың құлығы оның бәрін енді алады да.
O kanday kırın buladı, biz aklımız etmeyiz. O bizge Kıtayşa bolu jasayma. Elde bizim aramızda baskan, elde biz afattan kırlamız var. Afattan da kırlasa onudun. Suhtas Almaty'n yıkılatın basa kanşanın kırıp kılat. O da kırgın koy. Adı kırgın koy onun bəri. Bəri mi el, kanday. Afattan öl, soğustan öl, baska dönü, oktan öl, aurdan öl. Bəri ölüm koy, mezgilsiz. Mezgilsiz, ajal koy o. Mene osıgan, eşkimin aqıl jetpey otur kazır. Ama kim bas aurdan kırıp kılatın çar. Осындай жағдай түсіп болады, ескертіп отырып, енді осыны ақылы жетпей отырғандар мына соңдан қазір мына Құдайдан қорықпағаннан қорық деген сол қаз шалбар киіп қасы осылар өз балдарын өздерін, өз тұқым өзін құрушылар бұлар. Енді бұл жерде бірақ нәрсе бар, ел біліктің мәңгілігі, ел білік қалайда ата біздің ата заңын қайтып беру керек. Ата дәстүріміз қайтып келу керек. Ата дәстүріміз ол тек қана дәстүрсіз. Біздің әдет құрып салтымызға заң шығу керек. Болды, оң тиімді. Сонда ең болмаса халықтың 10% өзін-өзін құтқарар керек та. Соған мүмкіндік бар. Қазір бұны қарасам бүгін мінекей 42-тің бірі балдардың бәрі мұхамдар жалаң бас барып отыр да. Жалаң бас бәрі. А ертең бас ауырған сол балдардың көбісі ертең бас ауырудан қиналады мінекей. Келет мінекей. Себебі айдың нұры көбейіп отыр. Оған Құдайдың бұл рахымы, Құдай ешқашанда бір жамандықпен жер бетін қырушы емес. Құдай ешқашанда, Құдай не істейді, өзінің ниеттерін қабылға. 8 жыл бойы Украина дайындалды орыстармен соғысуға. Дайындалды. 8 жыл бойы қару жарақ жинап, ана оқытты шетелден. Орыстармен қалай соғысы. Солардың қазіргі ғана сөгезде салды ана дот-зоттарын бүкіл нелерін бәрін. Енді сөйтіп отырып енді орыс дегені басып кірді дейді да. 13 мың адамды қырып салды ДНР-ден. Енді осы барып кірді. Сенің ниеттерің қабыл қылды. Солай кездестірді. Жаңағы әр нәрсенің өзің Алла Тағала солай қылып жауап қойды себебін. Осылай қылып жаратып қойды мінекей. Жаратылыстың саны. Сол сияқты Он қазір неше жыл болды ата жолынан біз осы кезінде мен 2012 жылы жарылатты. Бас аурудың 6 түрі. Сол кезде мен мазақ болдым. Қараш дейді мен желкемде мынандай тұр. Егер де мен желкі сонда желкеге жара шығатын, қазір сол мойнына енді шығып отыр. Қазір 12-ші, қазір 10 жыл өтті. Сол кезде 6 түрлі бас аурудың бар аурудың түрлерін мен жаздым, соны мазақ қылдым. Ал не болды оны? Ең бәрі ол келді ғой енді сол кезде. Ал енді осылардың бәрін біз айтылып отыр көз сонда енді сол кезде ойлан енді ол олай ауру жібереді екен деп. Ешқанда ауруды жіберуші емес Алла Тағала. Ауруды жаратты. Ауруды жаратты. Ауру жаратқанда біздер арқылы. Біз өзіміз сол күнәмізге Алла қарғысын ғана жаратып қойды да әр нәрсенің. Сонан біз өзіміз қарғысқа ұшыратты сол ауруды біз өндіріп көбейтеміз. Адам заттың өзі көбейтеді. Қолдан жасайды, басқадан жасайды, әйтеуір біз көбейтеміз. Сөйтіп отырды, Алла Тағала бізге рахым менен Құран ашылды, бізге рахым мен шипа ғана түсіп отыр. Қарғыс ол бастан бар, қарғысты өзіміз деп тауып отырмыз. Сондықтан бұл жердегі қазіргі мына ата жолындағы мына біздердің көтерілуімізбен байланысты біз айтамыз ғой неге сый бермейді деп. Қаншама жүрдік, ол неге осы біз қарық болмаймыз дейді да. Себебі мен осы сұрақты қойдым да, Алла Тағаланың маған көрсеткен хикметтер көп. Жел тоқтатуға болады, әр түрлі нәрселер. Мен ойладым да енді осыны, біз неге осыны көрсетпейміз деген менде сауал туды. Сол сауалды қойған кезде, қайда шығып барасың, арттағыларың шаңғалып қалады деген кезде, мен сонан бастап бұл сөзді қайталайтын болдым. Себебі біздің қазіргі жағдайымыз өзіміз кейінді. Өзіміз айтыр бір жетістіктерге жеттік. Енді бізге лайықты ол нұр түсетін болса, біздің отбасымыздағы өзіміз қырылып қалады да, ауыртады. Алла Тағала нұрын береді. Қазір айдың нұры еселеп артты. Күннің тербелісі артты. Сонымен қазаққа, ол қазаққа байланысты артып жатыр. Қазаққа байланысты әлем қырылып жатыр. Мінекей, қазақ енді ол арнаулы қазаққа ғана түспейді ол күннің нұры. Біз қазақтың біз осындай нұрды арттырып жатырмыз, нұр артып жатқаннан кейін басқа елдерде қырқын болып жатыр. Біздің елдерде тыныштық болып жатқан себебі осында тұр. Сол тыныштық болғанын көтере алмай ел билікпенен осы масқаршылармен соғысып жатыр.
Sonuçta biz yendi. Ne istiyomuz gerek? Biz osağan tözüp, kalayda Allah'ın nurunu arttırmamız gerek. Biz kalayda so Äwlen bilen keşi Abılayxan menen mana Qabanbay batırın basına çıkan kezi Kıtay'dan älde kayda bayağıda biz yan görürdük de. Bunanday kırgın älde kan Astanada barlı yerde bar, onu belgisizdi koy. Kayta osını korkap tur koy. Son nur menen kazır Astananın özü şipalanıp atır koy. Kazır menim özimde osında paderde oturum boyladım endi. Ana üydü salıp atır koy aytır köptin kömegimen salınıp atır. Halktın kömegimen. Sol men aytır soğan bar, özüm tanıştık ben orsam ben. Bir şarmaşılıkpen aynasam ba deyim, derew kabar kelip, osı yerde oturasın deydi. Sebebi neke? Men mina jerde oturup, osı kazır sol bizdi itlerimizdi basımızga aptap, mazaktap jürgendergä biz osı jerden kuwat kosumuz kerek eken. Sebebi ol bizdin bawrımız. Sol bizde sottap, kodalap otkan sot prokurlarının eng bolsa baldarı aman kalu üçin biz osı jerden kuwat kosumuz kerek eken de. Mine Kudaydın kupiyası, rahım sol. Kutaydın rahımız, onlar kançama bir-birimizde olsun diye otkanda Allah'ın rahımcısı var, sol aydın kazı nuru arttı, bizge yendi layıktı, sonday nuru keli vardır, sonan basta yendi kazı olsun diye ne oldu? Yendi, 3 yıldan giyin, Kazak'ın yendi 3 yıl, 5 yıldan Kazak'ın yendi, Kıtay tügü, buna orsların gözü, buna özümüzde orslarımız, sırttan geldi orsların gözü, bizim elimizde jürenmaydın cağday geli, nuru artkan sayın. Al oğan jeti üçün, bizden Kazak'tan yendi, bilmem kanca, kanca adam şığınğa keted, jürek toqtaq bolad, bas aurudan ölöd, osında kete beret, jesirler köbeyip kazır. Al endi budan artık, kanday misal, budan artık, mına el bilgi bolsun, kanday dalil kerek. Endi kazır bolsun, äjelip degen altauğanğa tüstü deyip. Bıraq senderge qarap oturup, eş qaysın äjelikke layık emessindir. Sebebi ol ne, men endi oğan qağım bar aytuğa, men äjelerdi körip östüm de. Bala kezden ben aytır soğun anğarımızda Allah tağalan bergen kaysım, men sol esimde kaldı jattal. Olardın aldınan şige jayğan kurtlarından, olardın istegen tamaklarından men dem tatıp özgen. Men olardan sol äjenin tärbiyesin körgenimde, äjemiz boldı. Al olardın aytkan sözü, olardın tözümdülügi, olardın şınandarın, senderde biräwde jok. Biräwde jok, karap otsan. Әрине, Алланың бір рахымы сондықтан мүмкіндік беріп атыр, жеңілдік беріп атыр. Осы кезде мен келіп қалмайтын болсаңдар, енді 2 жылдан кейін оны тіптен қиындай береді. Сол қазақ елі бойынша ең бірінші әжелікті сарғарым бәйбішені меңгеру біздің үлкен ел болу керек. Оған Алла тағала сол үкім түсті. Оған сол Мәриямды қас сол кездерде берді. Көш бастау керек деді де. Алтта сен ана кісіні тоқал алғым келіп жүр, ана қоңғылым деді де, көрдің бе анау, бір жас баланың, жас келіншектің әрекетін істеді де, бүкіл туған туысқандарды қарсы қойып, ақырында бәрінен айырып қалды. Қайненің топырағынан жарылады деді келін. Топырағынан деген не ол? Топырақ, ол әкенің басымен байланысты. Мінекей қазіргі осының бәрі қазақ астары жоқ, енді осы қазір осы ана тұрған қазір шалбар киген осы қылықтарымен ертең келіндер осы бәрі сапа шегеді. Осылай болады. Келіндер қалай болады ол? Келіндер өзінің баласына назар береді. Ана кемпірлердің сол қана келіндер баласына назар береді. Балдары ертең сонан сапа көріп, әйелдерінің осындай осы қиын әлі бұл аяқталмайды бұл. Әлі алды, біз алты жүрге созды. Қайта-қайта өмірге келуі мүмкін. Сондықтан ана мүгедек балдар келеді осындай кемпірлерін. Кезінде түсті кемпірлер осындай сол кемпір демес оны кәрі қатын деу керек те оны. Кемпір деген сөз ол асыл сөз оны айтуға болмайды. Ол кәрі қатындар ана шалбар киетіндер жүргендер. Кәрі әйел егер не болса. Бай болса оны кәрі қатын деу керек. Міне осыларға осы өз балдарын сөзімен көлдіріп отырды. Бұны бірақ нәрсе бар. Бұл жерде мен бұны айтып отқан себебім бірден өмірден түңілгендік емес, біздің анау ер азаматтардың әне оянса екен деймін де, көкжиек күні еркектер шықса екен деймін де, қана еркектердің көзі етек басты болып тығылып жатыр да бәрі. Қатындарың соңына еріп жүр. Қатындарың соңына еріп жүр қазір. Кеше мына Семейден хабар келді, Байын Баяты ордасы дейді, бір әйел ана еркектерді қамшылап жатыр зікір деп. Аса таяқпен деп. Бұдан артық қандай мәңгіттік керек. Осына ертең осына айтады, ата жол дейді. Бізге кеп таңып нұр еді. Мына қамшылар ертеңгі сұхбатты айтып өтерім.
o kamşını kez gelgen erkek ustay almaydı. Жүздің біреуіне де қиында ұстау, жүздің біреуіне. Мүмкін маңның шары. Кез келген еркекке бірін оның да өзінің қағидалы, ертең ол қағида қатай өт, қазір бір батқан мүмкіндік берді, бірақ оны соны аяғынан жеткізе алмады. Мүмкіндік берді, мен таң қалдым, сол шамбылға берді қамшы ұстап кетті. Бұл деген керемет етті, ол қоя салып, ал енді қайтадан мен көрі қиын. Соған кезінде осында жүрген кезде Нұрмағанбетке де белгі түсті. Енді мен қамшы ұстаймын деді, ал көр қамшы ұстап, енді қағидасын ел. Ол оңай емес ол. Қазір мына ұстап жүрген, қамшы ұстап жүргендердің көбісі лайық емес сол қамшыға. Ол күйе, ол құдірет. Оған кезінде ишандар ұстаған. А бізге қазіргі ишандықтығы қарапайым молдалығымыз аз біздерге беріп қойып отыр да. Қарапайым молдалығымыз етпейді. Сөйтіп біздерге беріп қойды, киім кидік, дұрыс тамақ ішті деп соған мәз болып жүрміз. Ондан ол әжеуіп те енді қазір енді мен бұлай болады деп айта алмаймын да, себебі дұрыс енді бұрынғы замандағы әжелеріміз өмірдің тауқыметін көрді, бәрін өткізді басынан, әйтеуір солай өздерін өздері сол бұрынғы ата-бабаларынан ар жағында әжелерінен оларды үйренген шығар, соны қайталады, ал қазіргі жерде оның бос жіптің бәрі үзіліп қалды. Қалай болғанының бәрі еміс-еміс қалды үлкендерде, сендер соны, бірақ енді осыны тек қана Құдайдың ғана осы өзінің қабарымен, Құдайдың көрсетімен болғана әже боласыңдар. Әже болуға енді бірінші не керек? Ол сарғарым бәйбіше дейді, ол әжелік деген сөз сендердің немерелеріңе қуат сарытын ол көру. Яғни Алла Тағала сол алты кемпірге немерелеріне саналы қуат беруге шешім шығарған сарыны дейді. Сарғарым бәйбіше деген сары нұр ол. Сол немерелерге беретін сана, ертең сол немерелерден саналы оқып ұрпақтар туады, соған дайындық жүріп жатыр да. Осыны енді, бұны енді қалайда, біз енді ол сөзбен айтқанмен бәрі түсінбейді. Бәрі оған кірмейді, жүректер тас боп қалған. Онда тұрған ол бірден саған мысал келтіре бастайды. Ана көрдім ғой дейді, ана киініп жүр анау өт. Қарасаң ана кемпір, қарасаң тілі жаман екен, қарғайды екен. Мен көрдім сөйтіп, онан көрдім мен жақсымын ғой дейді. Ол заңдылық солай айтылады да. Сондықтан ол бұл жерде сенің тілің де дұрыс болу керек, ісің де дұрыс болу керек, амалың да дұрыс болу керек. Бұл күнде өтті өзіңмен өзің шұғылдануың керек. Әр ісіңді сол Алланың қанғана қалауына лайықты бейімдеу керек. Ал енді ол кейінде көрініп жатса, мысалы болып жатса айтармыз. Бірақ Құдайға шүкір енді мына әсіресе жастардың ішінде кемпірлікке лайық өсіп келе жатқандар бар. Мен соған қуанамын. Сендерге емес, мен сол ана орта жастағы қазір сол меңгеріп осы кезден сондай кемпірлікке лайық мінезді меңгеріп жатқандарға қуанамын. Себебі сендердің сондай 30 жастарың, сендердің сол 40 жастарың бәрі ол басқа әдетпен өтті. Европалық өткен кетті. Ол көлеңкелерді қорытуын сынтан сендерге қиын. Бірақ сендерге Алла Тағала мүмкіндік беріп жатыр. Осыны сендерге көп нәрсені, күнәлерің көпсін кешіріп жіберемін деген. Алла Тағала мүмкін осыны бәрін кешіріп жіберетін. Сондықтан қалай да амал болу керек. Ол амалдар айтылып жатыр. Ол сөз мінекі сұхбат майданында дұрыс сөз айтатын әже болу керек. Бірінші кемпірлік. Егер де сенің айтатын насихатың, уағызың болмаса, құрашын сен мақұл өзіңше киініп жүріптің бәрін істедің, ең менен кемпір болдың дегенмен, ол сен шала кемпірсің. Сен шала кемпірсің, сен әйдейтін әжелің болу керек. Себебі саған сол саналып қажалың сон көркем сөзді насихат айта болуың керек. Кім бар сонда араларыңда? Енді саған енді бұлай не қылмасаң да осы мына бейне жазбен айналысып жүрген ол сенің үлкен саған Алланың берген жетесі ол нығметі ол. Екіншіден мына міндетті түрде ол мына өнер болу керек. Сол бұрынғы кемпірлік өнер. Қазір әйтеуір сендер мінекей мына отырған менің үстімдегі осы сендердің өнімдерің ғой мінекей. Оны жасап жатсыңдар, Құдайға шүкір. Міне бұл да бір. Ал енді ол үшіншіден бұл жерде мына қуат қосу, қасиет меңгеру. Яғни оның ең қазір жоғарысы мына маңдай көзі қабар келтіріп қараңғы жалған. Міне. Осында осындай негізгі өзің бір. Қалған енді дүние тұрғысында пенде болғаннан кейін қателесеміз. Пенде болғаны ол мүмкін болса қарапайым өмірге сүруге болады. Бірақ маңдай көзден қабар келтірмей, маңдай көзден қабар келтірмей
сол мына кембірлік дәрежеде сендерге өздерің хабарларыңды алмай, ол ана мен кембірлікке жалғанам деген оның бәрі бекер әңгіме. Қазір ғана айтып өздерінше демжіңдерің бар, ертең осылардың бәрі жоғалады. Ол хабарлар тоқтайды. Тек қана жұлдыздан келетін хабар болады мінекі. Тек қана өзің орындарынан келетін хабар болады. Қалған хабарлардың бәрі жалған қайнына терістеледі мінекі. Осыған кезде мен емшім, мен пәленшем деп жүргендігім көбісі енді сол кейін ол жұрттың алдында күлгі болады. Осыныған біз кеп тірел деп. Сондықтан бұл жерде мен енді бір қорқыныш салып немесе болмасын деп отқан жоқпын. Бірақ не нәрсемді сақтансаң сақтайын дейді. Не ғұрлым, біз мынау қатаң бір тәртіпті меңгерсек, өзімізге қатаңдық қылсақ, біз сонда ғана біз әлі білмейміз ертең не болатынын. Алда тұрған күйім белестер бар. Біз әлемге танымал болуымыз керек. Біз сол кемпірдің үлгісін әлемге көрсетуіміз керек. Ол деген сен маңдай көз алтын хабар келді деген саған физиканы, математиканы, квантовый физика оларды меңгерудің қажеті жоқ, қиын. Ал маңдай көз арқылы кез келген әлемнің құламасына оны әйдейтін әжейі кеңес беруге болады. Қазақ сондай болғанда. Қазақтыққа білім болған, қазақ оған мұқтаж болмағанда. Қазақ қой жаюға, мал демдеуге ол тайғы оған, оған қаншама білім оны қажет етпеген, құдай өзі көрсетіп отқанда. Не істеу керек екен? Бірақ біз соның кентіне айырып қалдық. Сондықтан мұны маңдай көз дегеннің үлкен дәрежесі бар. Біз оған жеттік. Сен маңдай көз атадың болсаң, сен Абай Шәкәрім күнде оқымай бір оқығанда түсінесің да. Бір оқығанда түсінетін боласың. Сен Құранды кәрізді күнде оқып жатырмыз ғой. Егер сол маңдай көзге жетіп ашылып, көбірек сол хабар келсең, сен Құранды мына жұрт 100 оқығанда түсінетін айтқанда, сен бір 10 оқығанда түсінетін дәрежеге жетесің. Бұл жерде ақыл өседі. Сондықтан сол маңдай көзге кеп тіріледі. Бар айналған маңдай көздің ашықтығы сол арқылы табаннан хабар алып, яғни кезінде оны ақ манатты деген ақ манаттылық қасиетті меңгеру. Сондықтан енді бұл 6 емес, неге 6000 болмайды, неге 6000 миллион болмайды деген сұраулар туады. Енді Құдайдың өзі біледі кімді қанша табатынын. Бірақ бұл енді осы 6 кемпірлікке мен Алла Тағаламен де сол дұға қылып, мен де сол дұғада боламын. Осы арамыздан 6 кемпір шықса, біз енді әлем көзге боламыз. Яғни 6 кемпірлік қасиетке жалғану, біз әлем алдындағы бүкіл миллиардтарған халықтың ішіндегі кемпірі бар халық біз боламыз, қазақ боламыз. Бұл бұндайға енді әне ел биліктінде Тоқаевтан бастарып оларда намыс жоқ, намыс келмейтін шығар бұнды айтқанмен. Ана отырған масқаршылардың намыс жоқ, оларға бәріне. Бұл енді сосына соған намысы оянатын еркектер осын түсіп біз жәрдемге келсекен деймін. Қазір қаншама мына шалдық жасқа, ақсақалдық жатқан жүргендер бар да. Я Құран оқу білмейді. Яғни себебі оның бәрін мына масқаршылар әбден басып тастаған да. Сен кезінде мен аяйтындығым шалдар келіп мүлде қарап кетеді, бір келеді алқи жастар мешітке кірмей кетіп қалатындығын да. Мен байқап тұрамын да. Мешітке кіргендер үн түнсіз басын салбыратып отырып, сен әруағың шерік шерік деген кезде бір сөз айта алмай шығып кететін. Мен жалғыз өзім сөйлеп соғысатын тұғым. Мен бәрі айтып тіптен ана имам айтатын тұғым. Сіз отырған кезде мен енді дейді уақыт айтпаймын деп. Мен айтқам саған келген жоқ, мен мешітке келдім деп. Мен мешітке келдім, Алланың үйіне келдім. Сен саған келген жоқпын. Айтасың ба, айтпайсың ба, өзің шаруаң деп. Осылай соғыстар өтті. Ана жас балдар деген жағамыздан алып не қылды. Осының бәрін өтті. Соның бәрін әлде де осы қазаққа осыған қан қасіретті мына кінібі арқылы басқарып, масқап дегенді бір биліктің жүйесі қылып қойған тарда, осы отырған Тоқаевтарда бүкіл еліктер сана жоқ. Санатығы жете жоқ қазір. Дінді Құдай басқару керек. Өздерін-өздерін тәңіріп қойған. Сондықтан әлде де айдан масқап тарату керек. Тарату керек бүгін. Ол әр өзіне ауылдың мешіті ма, сол ол келіп жаңағы неге билікке қызмет қылмау керек. Ол Құдайға қызмет қылу керек. Сол ауылдың мәдениетіне, әдебіне, салтына, соның отыз жұрттың ауырын соған қызмет қылу керек. Соған қызмет қылу керек. Аудан ба, аудан өздері сайлап алсын.
Олардың үстінен алып бал, мана Наурызбай сияқты жас балдарды қой, бұлар арабтан оқып келген сендерге ақыл айтады деп, ана кінібіден қағаз беріп, күнделікті аузын бағып отырған. Осы ең қасіреттің негізі терроризм қазақтағы осы діннен тарап отыр. Дінді дұрыстамай, қандай сенің саясатыңда оның бәрі жалған. Құдайдың заңымен жүрмей, біз ешқашанда бұл мемлекет болып, қазақ болып қалыптаса алмаймыз. Құдайдың заңы деген бірінші өзің ана тілің. Құдай әркімнің өзінде тұр. Сен өзіңді тануың. Сенің ақылың сенің құдайың. Ақылыңнан сен құдай деген ақыл қой тұрған бізге. Сенің ақылыңды құдай ғана береді. Сен сөйлесетін, сөйлеттіретін де, сені көргізетін де, сені естіртетін де құдай ақыл арқылы естіртеді саған. Ақыл бермесе сенің көзің жабық болады, кеміс болса. Ақылың кеміс болса сен тұр ғой қазақта алты ақыл дейді. Алты ақылдың біреуі кеміс болса, бір жерің кеміс болады міндетті түрде. Сондықтан сен әркім өзің сол өз құдайын, өз ақылын танып алсаң да, өзің ақылын таныса, ал онда ал құдайын да таниды. Аман болайық. Thank you.